Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба? Үйіңізге яхшылық аяулы радиотыңдаушылар. Бүгін 2 февраль, кіші үйіме күн, заман 11:25. Соңғы хабарларды береміз. Дагыстанның басы Рамазан Абдулатипов республикамыздың бірнеше муниципалық түзілісілерінің етекшілерімен Айтпаға, Акуша, Эмлеваша районларының басылары мән ішші елғысын өткөргөн. Оның барысында айтылған районлардың басылары Ахмет Магарамов, Емагамед Гаджи Магамедов муниципалитеттерді кетсілінген үстінліклер ақында айта келе, әлі де шешілмеге керек мәселелерде тоқталған. Айтылған районларда оңайлы проектлердің бірісі Абилени экономики деген проектінің үстіндікті кепті яшауға шығарылына тағаны ашықландырылған. Демек, налог ию бойынша, ершелік майданларын сапаты қуланы бойынша қиылы құлықлар үйретілген. Адемшілік капиталы деген проект бойынша сосы районларда школаға дейінгі оқу ошақлары, спорт, фельдшер, акушер пунктларының меканлары құрылып алынған қолануға берілген. Елғысының тамамын келтіре келе регион басы Рамазан Абдулатипов муниципалитет басыларының ісіне өзінің бағасын берген, ендіден армағанда да айтылған райондардың бәрі яқылы өсегіне сенім салған. Айтып ұзайық. Дағыстан бойынша Россиядың пенсиялық фондының бөлік етекшісі етіп, Магомед Исай беркітілген, оны яңы етекші есапта коллективмен таныстыру болған. Онда Россияның пенсиялық фондының ревизиялық комиссиясының председателі Игорь Белистов, Дагыстан Республикасының правительство председателі Абдусамат Гамидов, Республика бойынша бас федералық инспекторы Василий Колесников, Дагыстан Республикасының правительство председателінің бірінші орынбасары Анатолий Карибов, Дагыстан Республикасының халық кейінінің саулық сақылау имсоциалық политика бойынша комитет председателі Весим Паша Ханалиев ортақшылық еткен. Елғалар, Магомед Исаевтың жоғары кеспілі сұлыбы барлығы ақында айтқан, оға яңы дережеде жоғары үстіндіктер ораған. Оның етекшілігі астында әрекет етек коллективке жоғары көрсеткішілер, яшаушыларды сапатлы кепті қанағатлаяғына сенім салған. Алды кере етілінген білдіруге көре, Дағыстан басы Рамазан Абдулатипов, Магомед Исаевті республиканың туризм, халық промыслері бойынша министрлік дережесінен босатқан ақында указға қол салған болған. Біз білдіріп кеткен кепті бүгін 2 февральде Махашқалада экологиялық елінің официалық көсіқті ашылуына бағысланған шатлықлы шара өткөрілуді. Сөйтіп, күндізгі 10 сәтте Махашқаладың түбінде орынласыған Краснормес поселогында «Экопромлайн» деп аталған дегіршіклерді шиналарды асландыру бойынша завод ашылымды. Біздің сөйлесілер еріп тұрған вақытта бас қаламыздың Расул Гамзатов атындағы проспектінде орынласқан поэзия үйінде «Экология кеңілік» деп аталған сурет выставкасы да ұйғыланған. Шарада республикамыздың министерстволарының ведомстволарының жетекшілері, табиат сақлаудың федералық регионалық ведомстволарының, толтырушы власть органларының, жамағат организацияларының вәкілдері ортақшылық етеділер. Спорт. Біздің сөйлесулер жүріп тұрған вақытта яслар істері бойынша министерствоның республикалық яслар орталығының меканында көздері осал көретаған арасында шашка шахмат бойынша бірінші ашық республикалық турнирі өткөрілуді. Оны Россия Федерациясының өкімет думасының депутаты Магомед Гаджиевтің яқылауыман Азарине деп аталған әділдік фонды министерствоның республикалық яслық орталығы ұйымдаған. Турнирде Избербаштың Махашқаладың айырым школы интернатларынан болып 30-дан артық тербиеленушілері ортақшылық етеді. Ауа әлдері қалай болаяқ екен? Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепте бүгін республикамыз бойынша ауа ашық болытлы, күндіз ауадың суықлығы 5-6 градус. Ел асылында кумбатардан алып еседі, оның күшілігі секундады 2 метрге етеді. Дымқылық 68%. Күн көзінің туы ертеңі 7 сәт 1 тақиқада болған, оның оңуы 17 сәт 10 тақиқада болаяқ. Сонымен күннің ұзынлығы 10 сәт 4 тақиқа. Теңізде судың елілігі 4 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Оныма сізді таныс еткен Зафира Магомедова.